күннен туған баламын, жарқыраймын, жанамын, күнге ғана бағынам. Өзім күнмін, өзім от, сөзім қысық көзім дот, өзіме өзім табынам. Жерде жалғыз тәңір ол, оттан басқа тәңірі жоқ. Жалын менен жұмсақ сүйеді, сүйген нәрсе күйеді. Жымыйып өзі жорғалар, ұшырғанды шоқ қылар, шоқ қыларда жоқ қылар. Мұның аты от болар. Мен де отпын, мен жанам. От, сен тәңірім, табынам. Расында бәрі бітті ме? Шынымен мені адама? Сен кім келмейді? Шынымен мен қадыр тұтқан, мен үміт артқан нәрсенің бәрі? Мына төрт қабырғаның ішінде үзіліме? Менің әлі туған халқыма берерім көп еді. Мүмкін тағы да жыл кесер. Мағжан, кешегі түнде фарс тілінде жазған өлеңіңді айтып берші. Жарайды, айтып берейін. Сахарға бақан гомы бонғы намоз, Расыту бар көрі модар фроз, Чу Юсуф нәгі кәрт уағын көрдейд, Дөлі сұст мандыр, дітан бар расыт. Стас келі жатыр. Уағалейкум ассалам. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим, малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бүгін менің өмірімдегі аса қуанышты күн. Менің алғашқы өлеңдер жинағым жарыққа шықты. Суақты 7 апрель қырдан ойға, секіріп арық тұрық кетті тойға. Жас бала жазғы тұры туды десіп, жабағы көтерем тай, ақсап қойда. Қуанып жан жануар алшаң басып, қалмады қайғу айым ешбір ойда. Нұрлығын алтын нұрын шаштай амай, шықсын деп, қысқы ызғар өткен бойға. Суақса тау жаңғырар сылдыр қағып, тәл сұлу бұраңдаған шолпы тағып, түрлінмен жаңа келген жылдың құсы, тұрғандай қобыз ойнап, әнге салып. Правильно. Спасибо. Садитесь. Мен өте бақытты адаммын. Өлең жолдары құтты балқы баққан алтын сияқты, ақ қағазға құйылып жатыр. Мен өзімді халқы үшін үлкен істер атқаруға дайын, тәуекелі күшті батырдай сезінем. Менің ұстазым Міржақып Дулатов маған өз мүмкіндігімді бағалауды үйретті. Мағжан, орныңыздан тұрыңыз, сұрайын. Бір мыңға келіңіз. Мұна менің қолымдағы қазақ газетіне сіздің тырнақ алды еңбегіңіз шықты. Жауһар жырларыңыздың жарық көруімен сізді шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіз. Рахмет. Бір 1914 жылы орын алған дүние жүзілік соғыс барлық халыққа оңайға соққан жоқ. Оның кесір-кеселі
қазақ жұртында айналып өтпеді. Қазақ жігіттері майданның қара жұмысын ілікті. Қырда Бұхара халық толқи бастады. Толқу кей жерлерде көтеріліске ұласты. Ол тұста біздің қаруымыз курстасым Сәкен екеуміз шығарған Балапан газеті болды. Біз газет редакциясының саясатына қатысты көп дауласатынбыз. Біз студенттердің ішкі әлемін, мәдениетін, дүниетанымын кеңейтеміз. Әр қарай олар қалайда өз бағытын табады. Мен төңкеріске қарсы емеспін. Дұрысы оны құптайым. Бірақ біздің халықтың ерекше бір жолы болуға тиіс. Осы жақында бір жазған туындым бар еді. Тыңдаш. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты. Мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар. Жаннан қымбат оларға. Мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайып қанат ұмтылған. Көз дегені көк аспан. Мен жастарға сенемін. Жақсы. Тамаша мағжан. Біз бір жерде қате жібердік. Неден? Айналаның бәрі бұрқ-сұрқ қайнап, қирап жатты. Тек қана халықтың жоғын жоқтайтын партияғына қалыптасқан жағдайға бақылау жасай алатын еді. Біз Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Мұхамеджан Тынышбаев, Тұрар Рысқұловтармен бірге Алашорда партиясының бірінші съезін өткізу жайын талқыладық. Мен қазақ автономиясын құру жағын табан тіреп қорғадым. Біреулер келешектің есігін күшпен ашқылар келеді. Ал енді біреулердің өткенді қолдан шығарғысы жоқ. Олар өткенді сағынады. Өзіңіз нашар, өзіңіз қорқақ, өзіңіз надан болған соң қорлық көрмегенде қайтеміз. Мен елдің азаматымын деп жүрген мырзалардың көбі надан. Бұлар әлі бас қосып бір істі толық шешуді өздеріне міндет қылып алған жоқ. Қазақтың бас болар азаматтары елдің қамын ойлап жүрмін десе де, негізінен көздегені өз пайдасы. Әлекең сөзінің жаны бар. Осы уақытқа шейін әлде қашан шыққан закондардың берген артықшылығын пайдалана білмейміз. Әрине, дүние ілгері кетті. Біз кейін қалдық. Егер де мен қазақпын деп бірінің айтқанына бірі еруге жарайтұғын он шақты адам табылса, халық үшін неге де болса көнемін деп әкімнен дұрыс жолмен рұқсат сұрап барсақ, неге бермеске? Біз законға қарсы келмейтіндігімізді әкімдерге баса айту керек. Қазақ халқының асаулығы мен жуастығын үкімет жақсы біледі ғой. Осылай бірігіп іс қылсақ, алдағы Алаш партиясының съезіне үкімет кедергі тигізбейді деп ойлаймын. Съез әкімнің рұқсатымен болсын. Орында айтылған сөз. Орын. Дұрыс. Дұрыс. Делегаттарды әкім тағайындасын. Бас қосқан жерде әкімнің шенеунігі жүрсін. Сөйлеген сөз протоколға жазылып барсын. Міне. Отымды шешім. Бұлай болғанда өсе қайдан шығар? Ол арамызда бәліз деген тентек табылса, ондай адамдарды съезді қорғау керек. Ондай адамдар әрқашан табылады. Мен Мағжанды осы съезге депутатқа ұсынамын. Бәрекелді. Келістік. Біз келісеміз. Съезді ашуға сөз кезегі Мұхамбетжан Тынышбаевқа беріледі.
Ресей аумағы кең байтақ. Осы аумақты 105 тілде сөйлейтін халық мекен етеді. Жекелеген халықтар үшін қаншалықты дұрыс шешім болса да, адамдардың бір шоғыры ғана елдің бәрін қанағаттандыратын заң шығара алмайды. Мұндай заңды жеке халық өз мүддесі, өз мүддесіне сай жасай алады. Дәл қазіргі таңда жеке қазақ автономиясы үшін талаптардың тиімсіздігі мынадан көрінеді. Бірінші, бізде қуатты автономияны басқаратындай адамдар жеткіліксіз. Тарих қазақ қоғамын бұған дайындаған жоқ. Егер біз жеке автономия болғымыз келсе, дәл қазір надандықтан басқа түк көріп отырғанымыз жоқ. Екінші, егер біз Ресейдің құрамындағы автономия болғымыз келсе, Думаның үлкен қазанынан Ресейдегі автономды халықтардың үлесі бөлінген кезде, біз де өз үлесімізді дер кезінде алатын боламыз. Және оған тезірек қол жеткізетін боламыз. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сөз кезегі президиум секретары Әлихан Бөкейхановқа беріледі. Жоқ. Тағы да жоқ. Біз тура жолмен жүрдік. Съез қазақ халқының алдынан болашаққа барар даңғыл жол ашты. Съездегі негізгі салмақты тақырып, ұлттық автономия құру мәселесі болды. Бұл жайтқа қатысты Әлихан Бөкейханов баяндама жасауға тиіс болады. Көп нәрсені оның осы жерде айтар сөзі шешпек. Алаш партиясы ғаділдікке жақ, нашарларға жолдас, жебірлерге жау болады. Күш қуатын игілік жолына жұмсап, жұрт тарқы ету жағына бастайды. Мен бүгінгі жиында Алаш партиясы бағдарламасының жобасымен таныстырғанды жөн көріп отырмын. Бұл бағдарлама 10 тармақтан тұрады. Біріншісі мемлекет қалпы, екіншісі жергілікті бостандық, үшінші негізгі құқық, төртінші дін ісі, бесінші билік хәм сот, алтыншы ел қорғау, жетінші салық, сегізінші жұмысшылар, тоғызыншы ғылым білім үйрету, оныншы жер мәселесі. Сонымен қатар мен бүгін бәріңізге мәлім белгілі ақын Мағжан Жұмабаевты қазақ тілінде оқулық даярлайтын комиссияның құрамына қабылдауларыңызды сұраймын. Қысқы сарай алынды. Уақытша үкімет тарады. Билік большевиктердің қолына көшті. Генерал Корнилов әскері Петроградқа қарай қозғалды. Ленин қызыл армия құру туралы декретке қол қойды. Жолдастар, мен сендерді қазақтың белгілі жас ақыны Мағжан Жұмабаевпен таныстырайын. Мағжан осы курстың ашылуына себепші болған және осы курстың директоры. Жерлестер, мен бұл курстың ашылуына көп күш жұмсадым. Біз қазір 1918 жылға келдік. Бұлай қарасаң, қан төгіліп жатыр. Бұлай қарасаң, адамның қаны судай ағып, соғыс шырып жатыр. Бірақ біз бұл соғысқа қарамай, үлкен, терең білім алуымыз керек. Ертең қазақ жастарын оқытатын сендерсіңдер. Сол алған білімдеріңмен, қазақ жастарын білімдерімен сусындатып, қараңғылыққа сәуле болатын,
шырақ болатын сендерсіңдер. Білім алуға талпынайық. Мен қазір бақыт құшағында жүрмін. Сен бұзылды. Біз ақыры халқымызға нағыз ұстаз сыйлайтын болдық. Қазақ жұрты білім әлемін бағындырады. Макжан Жумабаев? Да. Вы арестованы по приговору партии УЖЖУС. Пройдемте. Мен 300 партиясының үкімімен тұтқын қалынып, абақтыға қамалдым. Омбы Колчак әскеріне толып кетті. Сорлы қазақ жан алқымға тығылып, қара күн кеп тіккен туы жығылып, алға баспай барлығысы кер кетіп, нәр тат алмай, күшсіз әлсіз бүгіліп, оқу білім жақындатпай, жұлатпай, қарынғарап қазақсын ұнатпай, пар-пар ұйықтап сорлы қазақ тек жатыр, қанды жаспен екі көзін шылатпай. Қозғал қазақ, біліміздер кез келді, қылыш алып надандық саған кезенді, шетке лақтыр, тымақтай алып елден қу, ертелегеш басыңа мінбе езгенді. Кітап әбер, оқысын балан қолына. Жумабаев, на выход. Малдайыма, оқу білім жолына, өнер алып басқалармен қатар бол, қосыл бірдей адамзаттың топына. Вот возьми, вышла твоя газета «Бастандык Туй». Рахмет. Хочу сообщить вам с прискорбием. Ваша жена Зейнеп скончалась. Хош. Сәулем. Бермен қара, сорлыңды көр. Аманды құлаш шайып қарсалатын. Сүйген жарым, мейірімді ол қара жер. Попейче, подкрепись. Тура табан астынан жер жылжығандай болды. Тың ішінде бір-біріне жау атанды. Қызыл террор мен пролетариат үстемдігі басталды. Большевиктер құрған ЧК шектен тыс күш көрсетіп, репрессия амалдарына көшті. Барлық жерде атыс шабыс күшейіп, күдіктілерді тергеп тексеріп, қамауға алып жатты. Дүрліккен халық алаңдарға шығып, митингілер өткізді. Оларды билік өкілдері пулеметтің күшімен таратты. Біз алаш көсемдері большевиктердің қазан төңкерісіне күдікпен қарадық. Осындай жағдайда Алашорда партиясы омбыдағы уфалық директориямен одақ құруға мәжбүр болды. Алашордалықтар кеңес үкіметімен болған келісімнен оларға қарсы күреске көшті. Мұстафа Шоқаймен кездесудің сәті түспек. Мен біздің әңгімеміз жараспасын білдім. Сонда да сол кезеңнен өту керек болды. Ассаламу алейкум, Мұстафа. Жан, пролетариат деген тапты ешкім естімеген. Түркістанда пролетариат жәрі етілді. Сонда бұл өлкеде кімнің билік үстін болмақ? Әрине орыс пролетариатының, нақтырақ айтқанда, большевиктердің билік үстін болмақ. Мен Түркістанда кеңес билігі іске асыратын ауқымды реформадан үміт күтем. Ұлт болашағы үшін кеңес үкіметімен
мәмілеге келу жолын іздейм. Большевиктерге жергілікті халық сыйлайтын, билігі жүретін ұлт азаматтары керегі жоқ. Қалай ғана түсінбейсің, Мағжан? Оларға жай тілмәш, немесе пәлсей болу үшін ғана азаматтар керек. Адал ниетті азаматтар тұтынған жол үшін, сүйген ұлты үшін қандай партияға да кірмей қойсын ба? Ал мен елімнің мәдени өркендеуін қамтамасыз ете алатын билікті ғана қолдайым. Большевиктердің үстемдік билігінен құтылу үшін бүткіл Азия елі бірігу керек. Бүткіл Бұқара халық бірігу керек. Жоқ. Бізге бірігуге болмайды. Оларда консерватизм, діни фанатизм басым. Ишан, Қожа, молда билеп келе жатқан халық. Оның үстіне шаруа түрі мүлде бөлек. Мұстафа, сіз радикалсыз. Сен де, Тұрар да, Әлихан да, Ахмет те алданасыңдар. Большевиктер сендер түп алдап кетеді. Алдап кетеді, Мағжан! Ленинның теңдік, туыстық туралы идеяларына иланған пролетариат жарқын болашақ үшін жолындағының бәрінде тасталған етуге дайын болатын. Қанқұйлы азамат соғысы тұтанып кетті. Қызыл армия қатары жылдан толығып жатты. Жаңадан жасақталған дивизиялар бірнеше майданға ұласқан шайқас қаттанды. Қызыл теңізшілер жасағы майданның ең ауыр аймақтарына орнықты. Мәскеу мен Петерборда ірі заводтардың жұмысшыларынан асығыс әскер жасақталды. Алғашқы шетелдік легион келіп жетті деген хабар келді. Ленин құрған бірінші атты әскер Ресейдің оңтүстігінде өзіне жеңіспен жол ашты. Ақ әскерлер барлық шептен шегініп жатты. Большевиктердің жеңетіні анық білінді. Алаш партиясы атынан кеңес билігін мойындап, мен Ленинмен келісімге келдім. Біз оның ұсынысымен Қазақстанда кеңес үкіметінің құрамына ендік. Сонымен бірге барлық алашордашыларға кешірім жасалды. Ал біздің партияның бағыты қандай болмақ? Бұл мәселені кейінгі жиындарда ақылдасып шешерміз. Колчак омбыны қалдырып, асығыс кері шегінді. Қызылдар шығындарына қарамастан шабуылдап жатты. Зылиха екеуміз жанталаса шегінген ақ әскерлерін бақылап тұрдық. Дәп осы күндерде баспадан менің педагогика атты оқулығым жарыққа шықты. Мінекей, бұл кітап қазақ мұғалімдерінің қолынан түспейтін оқулық қайналады. Жарайсың, Мағжан. Зейнептің және ұлым Граждан екеуінің қазасынан соң ешкімді жан тәнімен жақсы көрместей сезінгем. Бірақ Зылиха маған үміт отын сыйлады. Ол маған сүйеу болды, маған жаңа күш берді. Мен қайта жаза бастадым. Ташкент Зылиха екеумізді оңтүстік өлкеге тән жылуымен, қызық түрмегімен қарсы алды. Бірақ ең бастысы, мен газеттің редакторы болдым. Пойдемте.
Мен күніне 18 сағат жұмыс жасайым. Күшім сарқылар емес. Жаңа жұмыс жаныма майдай жақты. Ол маған басқарусының қарсырын үйретті. Алыс армандарымды жақындатты. Талантты жас жазушы Мұхтар Әуезіпте осында. Ол Зылиха екемізге жиі-жиі келіп тұрады. Тағы бір үлкен қуаныш, менің Батыр Баян атты поэмам жарыққа шықты. Мағжан, сіздің осы жемісті еңбегіңіз үшін алғыс айтқым келеді. Батыр Баян поэмасы бұл поэманың қазақ әдебиетіне қосар үлесі өте зор. Жер мен көк, ай жұлдызды тұман басып, бір қыздан басқа нәрсе жоқ боп кетті, келді де қызға жалын сөздерімен, шығарды жан ұшырып, іште көртті. Бір күйіп, бір суынып, бір елжіреп, біресе жас балада ай жасын төкті, өртімей отты жүрі қоймақ бекен. Тақады, сұлу қызда бетке бетті. Қыз сонда, ноям бауырым, кебем деді, мен сенің сүйгеніңе сенем деді, сүйемін мен де сені тәңіргіуі, тәнтігіл жаным саған берем деді. Нояным, бірақ сенің қалауым бар, деді де сұлу ойға терең деді, сұлудың сырға толы торғын бедай, бетінде ешбір толқын көрінбеді. Біраздан көздеріне жас мөлдіреп, жас сұлу жылап тұрып, күлім деді. Бұл поэма әлем әдебиетінде қалатын, мәңгілік қалатын еңбек деп білем. Құттықтаймын сізді Мағжан. Ұйқысыз түндер мен шығармашылық азабы маржандай жыр жолдарының садақасы десе де болады. Әрине, партияның қаулысы өз мерзімінде орындалады. Қазақ тілінде жарық көрген жинақ қазақ өмірінде үлкен құбылыс әкелді. Қазақ тілі сезімнің нәзік қырларын дөп басуға бейім. Ол бай, таза, сұлу, әсерлі. Және биік деңгейдегі көркемдік поэзияға жан бітіруге жарамды. Мағжан жолдас, біз сізге Мәскеудегі жоғарғы көркемдік әдеби институтына оқуға жолдама береміз. Рахмет. Міне, көп күттірген Мәскеуге де келдік. Мен поэзияда пішіннің орны ерекше деп есептеймін. Футуризм мәдени қалыптарды бұзу идеясын ұсынады. Акмеистер бейненің дәлділігі мен тақырыптың деректілігін әйгілейді. Биылғы жылы Мәскеуде Горкиден аударған біраз дүнием жарық көрді. Сонымен бірге Мамин Сибиряктың мен қазақшалаған шығармалары да қолға тиді. Мен қазір Бальмонт, Блок, Брюсов, Шекспир, Гёте туындыларын қазақ тілінде сөйлету үшін тынымсыз жұмыс жасап жатырмын.
шығыс еңбеккерлерінің коммунистік университетінде студенттерге дәріс оқиым. Солардың ішінде жерлесім Ілияс Жансүгіровтің болуы маған үлкен демеу. Түнге қарай қазақ әдебиетінің тарихын баспаға дайындаймын. Ең бастысы, қазақ тіліне Лениннің бірнеше еңбегін тәржімаладым. От бол дедің, от болып жамбадым ба? Күйдірмей сірә нәрсе талғадым ба? Күлді талдым құшаққа, гүлді талдым мынау күл, мынау гүл деп таңдадым ба? Су бол дедің, сылдырап ақпадым ба? Жыландай жүз бұралып жатпадым ба? Ерікті еріксіз суымнан татар жанды сиқырлап сылдырыммен таппадым ба? Керемет, жарайсың. Бұл үлкен бақыт. Иә. Сүйіктім менің. Сүй жан сәулем, тағы да сүй, тағы да. Жылы тәтті ұтарады қаныма. Бұл ләзәттің бір минутын бермеймін. Патша тағы бүкіл дүние малына. Көрдің бәне? Туған жер. Зылиха екеуміз туған өлкемізге ораламыз. Біздің жүрегіміз үміттер мен жоспарларға толы. Мен алған білімдерімді өзімнің отанымда қолдану үшін бұл күндерімді шыдамсыздана күттім. Сен де сағындың ғой. Ауылға барған соң екеуіміз туған туыстарылап жол ұзақ боп кетті. Ақыры өзімнің туған өлкеме қызыл жарыма оралдым. Сағыма сайран құрады, бораны ұлып тұрады. Қысақ кебін жас сары, орманы жоқ, нуы жоқ, тауы да жоқ, суы жоқ, мәңгі өлік сақырасы. Сарарқа деген жерім бар, неге екенін білмеймін, сол арқамды сүйемін. Елсе, қылмыстарыңды мойындап, жолды Сталинге хат жаз. Мен Мәскеуде болғанда Қазақстанда қауіпті өзгерістер орын алды. Голощекин тапкүресін күшейту мақсатында ұлтшылдық таңбасын оңды-солды үлестіре бастады. Қызылордада қастандық ұйымдастырғаны үшін бірнеше адам жазаға кесілді. Солардың арасында Мұхамеджан Тынышбаев та бар. Мағжан, тамақ дайын. Аға. Болды, қазір барам. Далада не болып жатыр? А, мейрам ғой. Сіз Мағжан Жұмабаев боласыз ба?
Я, мен Мағжан болам. Сіздің өңізге түнті жасаймыз. Ал сіз бізбен бірге НКВД-ға барасыз. Не дейді? Салиха! Бутырка түрмесіне тап болсам да, менің болып жатқан жайттарға сенгім келмеді. Маған тағылған айыптардан еріксіз жағаңды ұстайсың. Менің сүйікті Зылихам, мына хатты өзіңе мейірімді адамдар арқылы жіберіп отырмын. Менің басымдағы жағдай біздегі сенім мен үміт отын өшірмеуге тиіс. Көп ұзамай бәрі де өз орнына келеді. Істің ақ-қарасын анықтаған соң мені босатады. Ал өткен өмірімдегі жоспарларым мен үміттерімді, күллі армандарымды көзге шалынбайтын жауларым аяқ асты етті. Дегенде күту ғана қалды. Жұмабаев, на выход! Көрмейін рахат жанайын, жалым болсын маңайым, күйейін азап шегейін. Жансын денем күш бітсін, күшті жолын іш көтсін, ашшыстық жас түгейін. Көрмейін ерік тұтқым боп, абақты да жұтып от, өтсін өмірім зарменен. Берік бау жау қамаған, сарғаяйын санадан, көр салмай жарменен. Іште толған қалын дерт, жүректегі жалын дөрт, зарлатар мені сол уақыт. Елестеген ерікті, ұшқыр жанға серікті, жырлармын мен жанадым. Көрген сайын көп қысым, зарлы ашшы дауысым, шырқырар сарар қада. Өзегіне өтпей ме, зарлы жырым жетпей ме, қарағыма қалқама. Олай ойлама, мен ешқашанда қол қоймаймын бұл қағазға. Күн сайынға соққы мен, әле шала қабылданған сот шешімі, бойымдағы бар үмітті өлтіріп тынды. Подсудимый Мағжан Жұмабаев, обвиняемый в пантюркизме, национализме, приговаривается к 10 годам лагерей особого назначения. Қаған қыстың ортасында үш атта жол жүріп, мені үлкен этаппен лагерге алып келді. Менің сот берген ұзақ 10 жылға созылған қиынды қасіретті күндерім осы уақыттан басталды. Жанап өскен балдырған сүйсемейір, қалдырған айдынға барып түсіпті. Отауларды аралап жас жүрегін, жаралап сұлуларды қошыпты. Қошыпты да өліпті жел толқыннан, біліпті балқиды жаным бұл күйге мені де өлім. Әлдейле, әлдейле өлім, әлдейле, әлдейле өлім, әлдейле. Балдырған мен басталып сұлу мен қол,
Остасып жас олан мен жолдас бол. Жас қайымды қолға алып балам сүйіп, бір қанып жолаушы мен мұңдас бол. Мен тезірек өлейін әлі жаспын, демейін балқиды жан бұл күйге мені де өл. Әлдейле, әлдейле өл, әлдейле, әлдейле өл, әлдейле. Бір сүйіп алдың алшы, әлдейлеп келші өлім тезірек. Жаны шудан тоқтады, жынданып енді соқпайды кешегі асау жас жүрек. Менің сүйікті мағжаным, мен саған жеткенше асықпын. Тіпті саған құс боп ұшуға дайынмын. Бар ойым өзің жайында. Сен онда қалайсың? Денің сау ма? Біздің барлық достарымыз бен жақындарымыз бізден теріс айналды. Мен әбден түңілдім. Олар маған көмектеспек түгілі тыңдағысы да келмейді. Көзім шайдай ашылып, әлгі адамдардың шын жүзін көргендей болдым. Сенің бетіңе жағынып, мақтау сөздер айтқан адамдардың бәрі жексұрын боп шықты. Бірақ менде саған айтар қуанышты жаңалықта бар. Сенші, хатыңда сен менен Горкимен кездесуімді сұрапсың. Содан мен оның қабылдауында болдым. Мен оған бәрін айттым. Ол және оның жұбайы Пешкова мен әлтипатпен тыңдады. Және маған жан-жақты көмектесуге уәде берді. Сондықтан бекем бол, менің сүйіктім. Енді мен бәрі жақсы болатынына сенемін. Осы уақыт аралығында 5 жыл отырдым. Минуттар сағатқа, сағаттар тәулікке, тәуліктер айға ұласты. Горки мен кездескеннен кейін Зылиха маған қайта оралды. Лагер қақпасының алдына келдім. Сен қамауға алынған 5 жылдың ішінде 14-ші рет келіп тұрмын. Горки 1933 жылы жазушылар тобымен ғасыр құрылысы атанған Беломор Балтық каналына келді. Оның жүйесіне біздің Сибир лагері де кіретін. Жазушылар тұтқындармен, канал әскерлерімен бізді солай атайтын әңгіме өткізді. Лагерде тұрғаныма 6 жыл толған соң маған Зылиха мен кездесуге рұқсат берді. Зылиха мені әзер таныды. Мен қатты өзгеріппін.
кейін олмаған қат жазғанда көздеріңнен ғана таныдым деді. Мені үлкен қуанышқа бөлеген, оның маған өз бетіммен ізденуіме қажетті дәрігерлерге арналған оқулықтар әкелуі болды. Жоғалды, батты кетті сәулем күнім, жайнаған жүз құлпырып қазал гүлім, сәулесіз, айсыз, күнсіз қараңғыда өтермін. Положено. Ақыру мен шықпай үнім, жалғанның бір көрермін көппен азын. Встать. Өмірде енді болмас жылы жазым, енді бір өлгенімде, жүргенімде, қолымнан ұшқаннан соң қоңыр қазым. На выход. Мен мұнараға, ондағы сақшыларға қарадым да, өткен жылдардың бар сұмдығы артта қалды деп ойладым. Мен қалай оң бай қателеске. Жер жүзін қан басқанда көбеге шығып аспанға, жан жолдас боп адамға, туралық темдік ұмытылып, әнжел құран жартылы, жатқанда жерде табанда, қызылғанға мас болып, жүрегі қара тас болып, айырылып естен адамзат, ұмытып мейірімді есін, сойып сауын түйесін, тәңірі боп латманат, жүргізіп әбіліс әмірін, жауыздық жайып тамырын, өршіп өтірік дұшпандық. Көгесі бі ашылды, жұмақ нұры шашылды, келді ұшып бостандық. Нүксіде. Документ. Кездей соқ тексеру сәті мені қатты қорқытып жіберді. Қамауда болған жылдар мені әбден қажытқандықтан азат күндерім көзімнен бал бол ұшқандай көрінді. Thank you.
Мағжан. Жаным. Мне? Кел, билейк. Қолыңды бер. Міне. Залиха. Қолыңды мұнда ғой. Менің билеме келмек қаншама уақыт өтті. Онда есіңе түсіресің. Қане. Я осылай. Бәрін ұмытыппын. Я. Все бастады. Жақсы мен екенсің. Бір жылдан аса уақыт көлденең табыстармен күн көріп жүрдім. Міне, мен Алматыға Сәбит Мұхановтың шақыруымен келіп тұрмын. Ол қазір танымал адам. Ассаламу алейкум, Сәбит. Амансың ба? Сен шақыртты дегеннен кейін бар жұмысымды тастап келдім осында. Келгеніңіз өте жақсы болды, мәке. Мен сізге жұмыс тауып берем. Сіздің күш қайратыңыз бен біліміңіз бізге ауадай қажет. Сәбит қалғам, менің күлі күш қайратым лагерде от боп жанып кетті. Ал жұмыс бергеніңе рахмет. Ал енді рахметті сәкең айтарсыз. Сіз үшін бар жауапкершілікті мойын алған сол. Жүрелік, бізді сәкең ұтып қалды. Жолда сөйлесерміз. Я, Сәбит, Алматы қатты өзгеріп кетіпті. Мағжан, өзіңді көрмегелі қанша жыл.
жүзің жүдеу көрінеді. Сәбит екеміз бір жағыңнан сүйеу болып, әлде қандай істеріңе өзіңе қолғабыс етсек деп едік. Түрлі өтіңдер. Алманың дәмін ұмыт қалғашын. Мәке, қазір қазақ сәбет әдебиеті үлкен бір белеске көтерілді. Мынау сәбет жазушылар одағын басқарып отыр. Біз ең алдымен сенің шығармашылығыңды қолға алсақ деп, қайта жаңғыртайық, халыққа таратайық. Ал Зәкең болса, Еңбек Қызыл Ту орденімен марапатталып, өкіметіміз көлік мінгізді. Құтты болсын, Сәкенжан. Мен үшін барлық қиыншылықта, ауыртпашылықта артта қалған сияқты. Мен мына біздің жарқын болашағымызға сенем. Оған күмәніңіз болмасын. Бәрі жақсы болады. Біздің партия, біздің сүйікті үкіметіміз жазалай да біледі, кешіре де біледі. Подпиши. Подпиши, я тебе сказал. Я тебе даю последнюю возможность искупить свою вину. Подписывай! А ну, поджарьте эту скотину! Ты у меня все подпишешь. Мағжан Жұмабаев, мында жоқ. Қалайша, мүмкін емес, ол осында. Тізімге тағы бір қараңызшы. Айттым ғой, Мағжан Жұмабаев мұнда жоқ. Үйге қайтыңыз, болды. Бұл бір қателік шығар. Ол осында болу керек. Жоқ дегенде жоқ. Айттым ғой, үйге кетіңіз. Жоқ мұнда, үйге қайтыңыз. Кездесуге рұқсат алудың сәті түспеді. Тіпті қайда отырғаныңды, нендей күйде жүргеніңді біле алмадым. Мүлде хабар жоқ. Thank you.
Сым өмір, сұлу дүние, алдадың ба? Тән арып, тамырда қан қалмадың ба? Жалған үшін жан қиып жапа шектім, еңбегім екі болып жанбадың ба? Жайшылықта жан қиған жақын дүние, талып тұрсам, назарын салмадың ба? Ортекедей орғытып, оққа жығып, жалмауыз, жауыз жалған жалмадың ба? Арсыз нәсіп, армансыз алдадың ба? Қайырымсыз қанжығанды қандадың ба? Қомағай қорқау ажал қойның ашып, қапамен қайғыға қол жалғадың ба? Алдандым, алжастырдың, аңғарттандым. Ақылсыз аңқау басым аңдадың ба? Қимас дос қызбақты боп жылаттың ба? Қайғымен қан жұтқызып сұлаттың ба? Қасыретті қасапшының ешкісіндей құрым өліп құдыққа құлаттың ба? Құбылдың, құйқыл жыдың құртқа дүние, қызық баймын десемде шыдаттың ба? Мағжан Жұмабаев, ұлы ақын, әрі үлкен азамат, 1938 жылдың 19 наурызы күні атылды. Қажыдым енді күш бітті, көңілсіз салқын күн бұлты жел бойығып тербелген. Әлде кімнің өлгенін оны қалай көмгенін әңгіме ғып күңіренген. Жел күңіренбе жасын тый өлім күйе, тәтті күй балқиды жаным бұл күйге мені де өліп. Әлдейле, әлдейле өлім, әлдейле. Әлдейле өлім, әлдейле. Қалың орманның шетінде нағыз желдің өтінде өскен жалғыз жасқайым. Былқ-сылқ етіп билеген, сылдыр-сылдыр күйлеген болсын онда не уайым. Сол жасқайын қолапты, жанында жер жылапты, балқиды жаным бұл күйге мені де өліп. Әлдейле, әлдейле өлім, әлдейле. Әлдейле өлім, әлдейле. Қолына қылышын алып, қылышын қанға суарып, тау суында айтасыған. Қарақат көзін қан жауап, қабағынан қар жауап, ойын салған жасылан. Майданда олан қайтыпты жел иманын, айтыпты балқиды жаным бұл күйге мені де өліп. Әлдейле, әлдейле өлім, әлдейле. Әлдейле өлім, әлдейле. Мені де өлім, әлдейле. Хм.